армысыздар. Аймақтың бастарнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легмен Гауһар Мұса, сол даудырмада Айгүл Жұмаш қызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Жас келсе іске, облыстың білім, жастар саясаты, тіл, ассамблея мен мәдениет сынды салаларына енді Рустам Алпысбаев жауапты болады. Пайызы төмен, төлемі тиімді. Қарапайым заттар экономикасы 200-ге жуық жетісулық кәсіпкерлердің ісін ілгерілетпек. Құжаттарын азайтыпты, сол жағынан жақсы болатыр енді. 14% өзі жетісін біз төлейміз, жетеуін өкімет өзі төлейді. Ел намысын ер қорғар, шығыш жекпе-жек өнерінің шебері жерлесіміз Мерей Сүйінов жуырда Сенши кубогын жеңіп алды. Қатты оңай болған жоқ, қиындау болды деп айтуға болады. Бүгін Алматы облысы әкімі Амандық Ғаббасұлының төрағалығымен аппарат жиыны өтті. Пандемия тұсында жауапкершіліктің орасан екенін айтып, орынбасарларына жүктелген міндетті еселеді. Мұндай кезеңде өңірдің дамуын ерекше бақылауға алу қажеттігін ескертті. Пандемия салдарынан көптеген адамдар жұмыссыз қалды. Шағын бизнес нысандарының жұмысына ерекше залал келді. Өңірдің ғана емес, бүкіл ел экономикасына өзіндік зиянын тигізді. Сондықтан біз әр бөлінген қаржының тиынына дейін тиімді қолдана білуіміз қажет. Жол құрылысы салынып жатқан емхана сапалы болуы қажет. Әкім жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша салынып, қайта жаңғыртылып жатқан нысандар жайында назардан тыс қалдырмады. Оқу жылы қашықтықтан басталса да, уақытылы жұмысты аяқтауға тапсырма берді. Алайда елдегі эпидахуалға байланысты жұмыс күші жеткіліксіз. Сондықтан кейбір мектеп құрылысы 40-тің 20-сына дейін жалғаспақ. Жиында талқыланған тағы бір мәселе онлайн оқу жылына дайындық жайы. Биыл республика мен ел бюджетінен 12,5 миллиард теңгеге электрондық қажеттілік 5500 компьютер, 7500 планшет және 60000 ноутбук сатып алу жоспарда. Полный объем до 10 сентября планируем. Электронды құрылғылардың жеткізілуі толықтай 10-42-те аяқталуы тиіс. Қазір біз 4 компаниямен келісім жасадық. Ал штаттық режимде 138 мектеп жұмыс істейтін болады. Сондай-ақ қосымша 2 мектепті штаттық режимде қосу бойынша білім министрлігіне өтініш білдірдік. Қарастырылып жатыр. Ауыл шаруашылығы, күзгі жиын терінге дайындық жайы, ауқымды салаға басымдықта бөлек. Жауапты сала маманының айтуынша, биылғы өнім құрғақшылыққа қарамастан жақсы болады. Себебі су мәселесі толықтай шешімін тапқан. Өңірдегі қант қызылшасын қабылдау нысандары дайындық үстінде. Ақсу қант зауытында құрылыс жүріп жатыр. 25-40-ден бастап тәтті түбірді қабылдауға дайын болады, дейді Серік Мелісұлы. Мен Ескелді және Көксу аудандағы барлық шаруалармен кездестім. Бұл аймақтарда өнім шығымы жақсы, былтырғыдан аз емес. Алайда өңір аймақтар арасында Сарқан мен Алакөлдегі егін шығымы төмен. Атқарылар іске жауапкершілікпен қарау басты талап. Өңір басшысы сала жетекшілеріне басталған жұмыстардың межелі уақытта сапалы аяқталуын қатаң қадағалауды тапсырды. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Алматы облысы әкімінің орынбасары тағайындалды. Бұл қызметке Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігі келісімімен Рустам Әлиұлы лайық деп танылды. Рустам Алпысбаев 1984 жылы туған, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің түлегі. Бакалавр, магистратура, докторантураны аталған жоғарғы оқу орнында бітірген. Философия ғылымдарының докторы, бірқатар ғылыми зерттеу кітаптарының авторы. Орта Азия мен Кавказдағы зерттеу журналында Қазақстанның ресми өкілі ретінде қызмет атқарды. Сондай-ақ Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде экономика саласында білім алды. Еңбек жолын Алматы қаласында Деловая неделя газет тілшісі болып бастаған. Фрилансер, бөлім редакторы, оқытушы, бас редактордың орынбасары сынды қызметтер атқарды. Ескелді ауданындағы Қайнарлы ауылында әкім болды. Ал аталған тағайындауға дейін ол өңірдегі ішкі саясат басқармасының басшысы болды. Енді Рустам Алпысбаев аймақтың білім, жастар саясаты, тіл, ассамблея және мәдениет сынды тағы бірнеше салаға жауапты болады. Поэтому такое решение и я подписал.
Жиыннан кейін облыс әкімі орынбасарын жаңа жұмыс орнымен таныстырды. Сәттілік тілет, сенім білдірді. Өз кезегінде Рустам Әли өзіне тапсырылған салаларды дамытуға күш салатынын айтты. Пайызы төмен, төлемі тиімді. Жетісулық кәсіпкерлер қарапайым заттар экономикасы жобасымен жеңілдетілген несие алып, істерін ілгерілетуде. Бұл әсіресе шаруалар үшін таптырмас мүмкіндік. Мамандардың ақпарынша, бұл 200-ден аса бизнес өкілінен өтініш қабылданған. Бүгінде оның 80% мақұлданыпты. Нұрғали Қолдыбаев 14 жылдан бері мал шаруашылығымен айналысады. Қаратал ауданының халқы оны ірі шаруа иесі ретінде жақсы таниды. Ірі қара, жылқы, түйе мен ұсақ малды күтіп баптаудың қыр-сырын біледі. Ата кәсіпті кәсіп еткен шаруа биыл 14 миллион теңге несие алған. Қарапайым заттар экономикасын дамыту мақсатында берілген қаржыға 300 бас қой алып, ісін ілгерілетті. Айтуынша, бұл несиенің тиімділігі көп. Құжаттарын азайтыпты. Сол жағынан жақсы болып отыр енді. 14 процент өзі жетісін біз төлейміз, жетеуін өкімет өзі төлейді. Жаңа екі жылдың несі бар бұлардың жеңілдіктері, каникул дейді ғой, демалысы. Екі жыл бойы біз ештеңке төлемейміз қазір. Жаңа малдың сөнін өсіріп алғанға, төлдеткенге соған уақыт беріп тұр ғой, онысына рақ, онысы жақсы енді. Жеңілдетілген несиені өңірдегі ауыл шаруашылық саласы тиімді пайдаланып жатыр дейді мамандар. Мәселен, аталған бағдарламаны жүзеге асыру үшін облысқа 1 триллион теңге бөлінген. Оның 300 миллиарды өндіріске бағытталса, қалған 700 миллиарды ауыл шаруашылыққа тиесілі. Айта кетейік, бұл қаржылай қолдауға кез келген кәсіпкер ие бола алады. Банктың талаптарына сай болса, өздерінің жаңағы кредиттік тарифтары дұрыс болса, сосын енді міндетті түрде несие болған соң, олардың кепілдіктері болу керек. Соған сай болса, барлық кәсіпкерлердің қатысуға мүмкіншіліктері бар. Кәсіпкерлердің бұл несиені алу-алмауын өңірлік аграрлық несие корпорациясы шешеді. Олар келіп түскен өтініштерді қарастырып, бизнес иелерінің мүмкіндіктерін сараптайды. 80 шаруа қожалықтары өздерінің өтініштерін тастаған, жалпы тасталған сумма 2 миллиард 300 миллиондай. Оның ішінден 66 кәсіпкерлерге және шаруа қожалықтарына шешім қабылданып, 1 миллиард 550 миллионға ақшалар, қаражаттар бөлінген. Қалған кәсіпкерлер бүгінгі таңда өзінің шешімін тосуда. Биыл қарапайым заттар экономикасын дамыту мақсатында облыс бойынша 224 адам өтініш берген, 157-сінің жобасы мақұлданды. Қалғаны құжаттар рәсімдеу үстінде. Мамандар бұл мүмкіндікті пайдалануға қызығушы кәсіпкерлер күн санап көбейіп жатыр дейді. Мадина Берқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Ескелді ауданында еңбек бағдарламасы қарқынды іске асуда. Жыл басынан жоба аясында 400 жұмыссыз азаматқа кәсіпкерліктің қыр-сыры үйретілді. Оның 90-ы жарты миллион теңге қайтарымсыз грант ұтып алған бірі Қуаныш Жанатбек. Қуаныш Жанатбек көпбалалы әке. Ұзақ жыл тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласында қытай тілінен аудармашы болып қызмет еткен. Десе де жеке кәсіп ашу көптен ойында жүріпті. Көктемде аудандық жұмыспен қамту орталығына жүгініп, бизнес бастау курсына қатысқан. Қысқа мерзімді оқудан кейін жобасын ұсынып 505 мың теңге қайтарымсыз грант ұтыпты. Бағдарлама бізге өте тиімді болды мынандай жұмыс жоқ кезде. Семьялық кірісімізді неғұрлым жақсы жоғарылатты. Бір биеден күніне 8 келдей саумал алып тұрмыз. Соғ алтында өтіп тұр. Өшіретте адамдар әзіргі мына карантин жағдайында, әзіргі мынандай қысылтаяң кезде тіпті де қажеттілікті міне қанағаттандыра алмай тұрмыз. Осы кәсіпті бұл енді ата кәсіп, жалпы кім көрінген істеп кете алатын кәсіп деп ойлаймын. Мемлекет берген қаражатқа жеке кәсіпкер бір бие байлап, жем шөбін сатып алған. Кейіннен сүтін сауып, қымыз саумал сатты. Азынаулақ қаржы жинап бір басты екеу еткен. Кәсіпкер алда тағы да бірнеше жыл қалып шаруашылықты кеңейтсем дейді. Жалпы жыл басынан Бауыржан секілді 90 ескелілік азамат қайтарымсыз грантқа ие болған. Жұмыспен қамту орталығы мамандарының айтуынша, бизнесті бастаймын деген әр жұмыссыз азаматқа мемлекеттен қолдау зор. Сосын бастау бизнес оқуға Атамекен кәсіпкерлік палатасына 147 адам жіберілді. Бүгінгі күні
78 адам оқуларын бітіріп, сертификаттарын қолдарына алды. Айта кетейік, жыл басынан ауданда еңбек бағдарламасымен 400-ге жуық адам мемлекеттік қолдауға ие болған. Олардың ішінде стартап жобалары үшін жалпы 50 миллион теңге қайтарымсыз грант берілген. Амина Құдайберген, Айнұр Мейірханова, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. Еңбек бағдарламасы Панфилов ауданында да оң нәтижесін беріп келеді. Мемлекеттік бастама екі қолға бір күрек іздеп жүргендерге таптырмас мүмкіндік. Аясында соңғы жарты жылда Панфилов ауданында 2500-ден аса тұрғынды еңбекпен қамтыған. Жанар Бағашар бала кезінен ғылыми зерттеуге әуес, тұрмысқа шыққанда арманы алыстап кеткенде еді. Кейін үйде ұзақ жыл баламен отырды, сонда да ізденіп жүретін. Дегеніне бұйыл жетті, жұмыспен қамту орталығы арқылы оқуға жіберілді. Міне екі ай болыпты, Жаркент крахмал сырне зауытында зертханада тәжірибеден өтіп келеді. Заводта практикада болдық, алдымен бізде теория сабақтары болды, одан кейін екі ай практика сабақтары болды. Міне осы практикаға келгенде мен лабораторияның қырсырын үйрендім, қалай патокамен жұмыс істеу керек, крахмалдың түрлерін, кукурузының түрлерін. Мен қалалық жер болғаннан кейін маған 21 мың теңге, ауылдық жерлерге 45 мың теңгеден стипендия беріп, мемлекет тарапынан беріліп отырды. Карантин кезінде бағдарлама қатысушылары Жаркент крахмал сырне зауытының оқу орталығында оқыды. Мұнда азаматтарға 5 мамандық бойынша дәріс беріледі. Олар тек оқып қана қоймай, оқыған тоқуандарын өз кәсіптеріне жұмсауға да мүмкіндік бар. Бастау бизнес жобасы арқылы тұрғындарға мемлекеттік қаржылай қолдау қарастырылған. Қазіргі күні 85 жаркенттік 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде грант алып үлгерген. Биылғы жылға 1 тамыз айына шамамен бізге 3000-дай адам орталыққа жүгініп, 2500-дай адам жұмыспен қамтылып отыр. Бұл дегеніміз көрсеткіш пайызымыз 81%-дан жоғары болып отыр. Ендігі мынау алдағы мақсатта жүгінген азаматтармен жұмыс жасаймыз деп жатырмыз. Жалпы Панфилов ауданында соңғы 7 айда жұмыспен қамту орталығына 3000-ден аса тұрғын жүгініпті. Оның 2500-ы бүгінде жұмысқа орналасқан. Камшат Мұхамеджан, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы, Панфилов ауданынан. Нұр отандықтардан партия ішілік праймеризге қатысуға бүгінгі дейін 640-қа жуық өтініш түскен. Үміткерлердің 35% әйелдер. Қатарында көп балалы аналар да бар. Бұл туралы өңірлік партия өкілдері мәлімдеді. Осы орайда бүгін партия өкілдері 50-ге жуық кәсіпкермен онлайн кездесу өткізді. Онда праймериздің негізгі ережелері, оның мүмкіндіктері жайлы кеңінен баяндалды. Үміткерлерге қойылған талап шарттар, қажетті құжаттарды тіркеу турасында түсіндірілді. Айта кетейік, праймеризге өтініштер 28 тамызға дейін қабылданады. Жеңімпаздар кейін партияның кадрлық резервінің тізіміне алынбақ. Праймеризге 29 тамызға дейін тіркеліп болған азаматтардың барлығы бірнеше кезеңдерден өтіп, рейтингісіне сәйкес олар өздері біздің болашақтағы мәслихаттардағы мәжілістегі кандидаттар ретінде біз бұл кісілердің тізімдерін бекітетін боламыз. Лидерлерді анықтау ашық түрде өтеді. Әлі де өзі үміткер боламын, елдің мәселелерін шешем, осы облысымыздың, өңіріміздің дамуына үлес қосамыз деген азаматтардың бәрін праймеризге қатысуға шақырамыз. Осының барлығын біз жаңа кәсіпкерлерге түсіндіріп айттық. Қазір ең белсенді өткізіп жатқан осы Талдықорған қаласында, Еңбекші Қазақ ауданында және Қапшағай қаласында деп айтып өтуге болады. Мемлекеттік қызметтегі бір салада екі ағайынды немесе туыстың жұмыс істеуіне тыйым салынады. Бұл ережені өңірлік әкімдіктер, мемлекеттік мекемелер қаншалықты сақтайтынын облыстық мемлекеттік қызмет істері департаменті өкілдері тексеру жүргізді. Мамандар облыстағы барлық аудан қалалармен бейне байланысқа шықты. Осы тәртіптің бұзылмауын қадағалады. Ұйымдастырушылар бекітілген тәртіп сыбайлас жемқорлықтың жолын кесетінін айтады. Бармақ басты көз қысты әрекеттің алдын алу шарасы. Еске салайық, 14 тамызда әдеп кеңесі отырысында Қаратал ауданының әкімі Балпықпи және Бастөбе ауылдық округінен осы тәртіптің бұзылғаны анықталған. Үш азаматқа қатысты тиісті шаралар қабылданды.
Дәрігерлерге алғыс. Әлем бойынша корона індеттен 16 миллион 272 мыңнан аса адамды айықтырып алды. Бұл медициналық мекемелерді ем алғандар. Үйде де ақ халаттар көмегімен емделгендер бір төбе. Өкінішке қарай қаралы хабарда аз емес. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 819 мың адам көз жұмыпты. Жалпы 23 миллион 500 мың адам вирус құрығына ілінген. Қытай коронавирус салдарынан күйреген экономикасын көтеруді қолға алды. Әсіресе туризм саласын жандандыруға айрықша көңіл бөлуде. Өйткені бұл бағыт ішкі өнімнің 10% құрайды. Жергілікті билік елде санитарлық талаптарды жеңілдетіп, қалааралық қатынасқа рұқсат етті. Сонымен қатар елде ойын-сауық орталықтарының жұмысы қайта жанданды. Ал індеттен қатты зардап шекпеген аймақтарда қоғамдық іс-шаралар ұйымдастырылды. Ел аумағында той-томалақта әлеуметтік арақашықтықтың сақталуымен өткізіліп жатыр. Түркия қара теңізден 320 миллиард текше метр болатын газ қорын тапты. Осылайша мемлекет әлемде көгілдір отын қоры көп 35 елдің қатарына қосылды. Кен орнынан анықталған табиғи отын 2023 жылдан бастап өндіріле бастайды. Әзірге арнайы құдықтар ашылып, дайындық жұмыстары жүргізілуде. Табылған газ елдегі энергия тапшылығын түбегейлі шешеді дейді жергілікті билік. Әрі мемлекет газды экспортқа шығаруы мүмкін. Айта кетейік, бұған дейін Түркия бұл өнімнің 99% шетелдерден импорттап отырған. Әлемдегі ең үлкен мұзғабатының бірі Гренландия рекордтық көрсеткішпен еріп жатыр. Ғалымдар мұндай жағдай соңғы 60 жылда болмағанын айтады. Былтыр 502 миллиард тоннадай айсберг еріп кеткен. Қазір мамандар мұхит суы 1,5 миллиметрге дейін көтерілуі мүмкін деп болжауда. Ол дегеніміз Ұлыбританияның аумағында жерді биіктігі 2,5 метрге дейін су басады деген сөз. Мұздың еруін тек күннің суығы ғана тоқтатады дейді ғалымдар. Топтаманы ғалымдар ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Әл-Фараби және бүгінгі ғылым. Облыстық Сәкен Сейфуллин атындағы кітапханада осындай атаумен республикалық онлайн конференция өтті. Шарада Әл-Фараби даналығы қазіргі Қазақстандағы фарабитану сынды тақырыптар қозғалды. Фарабитанушы ғалымдар ойшыл іліміне тарихи шолу жасады. Мұндай тағылымды іс-шаралар бұл кітапханада жиі ұйымдастырылады. Бүгінге дейін ойшыл есіммен байланысты 30-дан аса конференция дөңгелек үстелдер өтіпті. Бұл конференцияға жаңағы Әл-Фараби танушылар қатысып, баяндамаларын жасады. Айтып өтейін, Әл-Фараби атындағы орталықтың жаңағы директоры, философия ғылымдарының кандидаты Бекжан Берікбайұлы қатысты. Бүгінгі конференция тікелей эфирде жүрді. Сонымен қатар жаңағы Facebook, Instagram әлеуметтік желілеріне салынады. Шығыс жекпе-жек өнерінің шебері Мерей Сүйінов жуырда Сенши кубогын жеңіп алды. Халықаралық турнир Болгарияда өтті. Жерлесіміз осылайша әлемдегі Кёкушин каратэ ұйымдарының басын қосқан ең беделді бәсекеде топ жарып отыр. Бүгін Мерей Сүйінов Талдықорғанға ұшып келді. Оны әуежайдан жанкүйерлері мен туған-туыстары және облыстық спорт басқармасының өкілдері күтіп алды. Ел мерейін үстеметкен Мерей Сүйіновке жанкүйерлері барынша құрмет көрсетті. Өйткені ол Кёкушин каратэ одағының өткізген турнирінде қарсыласын айқын жеңді. Айта кетейік, айтулы жарысқа тек арнайы шақырту алған таңдаулы спортшылар ғана қатысады. Кёкушин каратэ ұйымының кәсіпқой спортшылар лигасында менің шәкіртім Мерей Сүйіновтің жеңімпаз атануы әрине қуантты. Бір жағынан Алматы облысында бұл спорттың дамығандығын аңғартты. Мерейдің қарсыласы өте мықты болды. Дегенмен Мерей жекпе-жек барысында барын салды. Осының арқасында үздік шықты. Мерей Сүйінов 90 келі салмақ дәрежесінде Жан-Поль Жакуутпен рингке шықты. Француз спортшысы өткен жылы әлем біріншілігінде күмісшілігер атанған. Жарыс жаңа ереже бойынша өрбіді. Ол кикбокспен өте ұқсас келеді. Яғни спортшылар қолғап киіп 3 минуттан 3 раунд жекпе-жек өткізді. Мерей Жан-Польмен 3 жыл бұрын кездесіп жеңген еді. Бұл жолы да қарсыласына есе жіберген жоқ. Тіпті француз атлетін 2 рет есеңгіретіп айқын басымдылық танытты. Біздің каратэшілер кішкене жаңа версияны қолаватыр, жаңа кикбоксқа жақындатып, кішкене жан жақты болсын деп, мысалға спортшылар дала төбелесіне жақын ережелермен кішкене жарыс өткізді. Болашақта осына мен ойымша бокстағыдай поездің егері, мысалға чемпиондық белбеу деген сияқты официально уже болады деп ойлаймын.
Қазір Мерей Сүйінов Талдықорған каратэ орталығын басқарады. Шәкірт тәрбиелеп, бапкерлікті де қатар алып жүр. Оның мақсаты өзі сияқты әлем чемпионын дайындау. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.